Жетісай ауданында әлеуметтік азық-түлік өнімдерінің бағасына бақылау күшейтілді. Қазір ауданда арнайы мониторинг тобы жұмыс жасауда. Қазір аймақта баға тұрақты. Жауаптылар азық-түлік қорының жеткілікті екенін айтып отыр. Жетісай ауданында арнайы мониторинг тобы жұмыс жасауда. Өздеріңізге белгілі, бағаны тұрақтандыру белгілі бір уақытпен шектелмейді. Себебі бағаны реттеу бойынша президент 6 айға дейін тұрақтандыру туралы тапсырма берді. Алдағы уақытта осы міндетті орындау үшін мониторинг топ өз жұмысын жалғастыра бермек дейді Тұрышбек Елшібаев. Қазіргі таңда бағаның тұрақты болуы осы 1 шілдеге дейін осы бір қалыпты болатын болды. Жанар жағармайда кеше көрдіңіз, газдың бағасы біздің ауданымызда 65 теңге түсті. 115 теңгеден. Енді мына қазір көріп тұрсыздар, базарды біз толық аралап шықтық, баға бір қалыпты. Қалтырды ешқандай шағым, өкпен аты суып жатқан жоқ. Біз енді кәсіпкерлік айтып жатырмыз, егер де оның бағасын, немесе бидай керек болса Түркістан облысына ауыл шаруашылық басқармасына барып төменгі бағаны әкелуге болады. Төтінші жағдай кезінде әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағаларын тұрақтандыру маңызды. Осыған орай Жетісай ауданы әкімдігі жанынан арнайы жұмысшы топ құрылды. Олар аудандағы ірі және шағын сауда нүктелеріндегі баға тұрақтылығын қадағалап, мониторинг жұмыстарын жүргізуде. Нәтижесінде соңғы күндері ауданда ұн, сұйық май сынды тауарлардың бағасы өспеген. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша барлығы енді жайлап арзандап келіп жатыр. Халық жайлап жайлап енді арзаншылық болып жатыр. Мына бензин арзандап жатыр, солярка арзандап жатыр. Енді соған қарай мына келетін товарларды арзандайтын шығар, өйткені жаңа жолдың несі қосылады деп алдын бәрі сөйтетін еді. Енді кішкене жайлап жайлап болып жатыр. Халықтың жағдайы нормальный. Айта кетейік, Жетісай ауданында азық-түліктен бөлек жанар жағармай мен сұйытылған газ бағасы да бақылауда. Қазір ауданда жанармай қоры жеткілікті. Жетісай ауданынан Наскен Скандар, Гүлмажан Молдадос, жаңалықтар.